Алло. Йо. Қайырлы күн қымбатты көрермен, төрт түлікті тек субсидия алу үшін бағып отырмын десе сенермедіңіз. Я, расымен де мемлекет тарапынан ауыл шаруашылығын қолдауға бағытталған дәл осы көмек түрі көп шаруаның шаруашылығын өрістетті. Бірақ асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар деп бұрында айтын қазақ кейде сол ақшаның игілігін көре алмай жатады. Қысқасы бұдан былай жекелеген шаруашылықтардан бөлек әрбір ауыл тұрғынының мүддесі қорғалмақ. Қағыс естіген жоқсыз. Бұдан былай бармақ басты көз қысты әрекеттер болмайды. Болса, жазасыз қалмайды. Ауыл шаруашылығы министрлігі мен әкімдіктер субсидияны таратып берумен ғана шектелген. Оған ешқандай талдау жасалған жоқ. Қаржының тиісті мақсатқа жұмсалында ешкім бақылауға алмаған. Субсидия түпкі иесіне жетпей, орта жолда талан-таражға түсуде. Тіпті ауыл шаруашылығына еш қатысы жоқ салаларда оның қызығын көруде. Бұрын министрлік республика бойынша субсидиялауға қанша шаруа өтінім берді, оларға қанша қаражат бөліну керек дейтін ақпаратты білмейтін еді. Тіпті азаматтар өзінің кезекте бар жоғында көре алмайтын, ақша түскен кезде ғана шаруалардың өтінімі қабылданатындықтан болжаммен бөлінген қаражатты бірінші болып өтініш берген шаруалар ғана алып келді. Бұл жерде бізге шаруалардан мынау субсидияны электронды түрде өтінім беретін қолдау платформасына қатысты шағымдар өте көп болды. Бұл жердегі ең негізгі проблема қаражат жаңағы мемлекеттен түскен кезде шаруалар бейберекет барлығы өзі өтініш береді, кім үлгерді сол алатын, кім үлгермеді сол шет қалатын. Ең негізгі шаруалардың айтары әділетсіздік осы түс болатын. Бұдан бөлек платформаға күту парағы деген арнай бөлім енгізілмек. Яғни субсидиядан үмітті кез келген шаруа электронды түрде өтінім қалдырып кезекке тұрады. Сәйкесінше қаражат түскен сәтте есеп шотыңызға тиісті үлесіңіз аударылады. Тіпті жыл соңына дейін кез келген азамат kazagro.kz платформасына кіріп қай қожалықтың қанша және не үшін субсидия алғанын көре алады. Мемлекеттік субсидияны үлестіретін платформа госагро деп қостық. Енді сәтін салса, бір айдың көлемінде ол толығыменен жүзеге асырылатын болады. Яғни бұл жерде ең негізгі мәселе, негізгі шешім бұл жерде тегін болады. Негерде бұған дейін кез келген шаруа ол өтінімге немесе платформаға қолдауға тіркелу үшін кем дегенде 30 мың теңгенің айналасында төліп, бір жыл бойы сол жерден қызмет алып отыратын. Ал мынау жаңа жүйеде біз көрсетіп отырмыз, міне, серік 58-ші болып өтінім берген екен өзінің саласы бойынша. Алдындағы 50 алғанымен сізге қосымша мемлекеттен қаражат түскен кезде ол автоматты түрде сізге түсетін болады. Яғни сіз ол жерді көріп отырасыз. Кепілді түрде өзіңіз сенімді боласыз. Алдағы уақытта тиімділігі төмен және сыбайлас жемқорлыққа алып келуі ықтимал субсидия түрлерінің 10-ға жуығы жойылады. Мысалы, асыл тұқымды бұқа мен қошқарды жалға беруді субсидиялау алынып тасталған, ал жем-шөпке берілетін қолдау төтенше жағдай орын алғанда немесе қазгидромет растаған ауа райының қолайсыз жағдайларында ғана көрсетіледі. Мал шаруашылығын дамытуға бағытталған 5 жылдық шағын несие беруде қолға алынған, ал кооператив құру арқылы жүзеге асатын жобалар үшін 7 жылға дейін қарыз беріледі. Бұл пилоттық жоба бойынша келер жылы 74 миллиард теңге, 2025 жылы 76 миллиард теңге микрокредит беру көзделген. Қолданыстағы субсидиялау қағидасына сәйкес фермерлерден өтінім қабылдау мерзімі биылғы жылдың 1 ақпанында басталады. Бұл еліміздегі 6293 ауылдың барлық шаруаларына қатысты ортақ ереже.